Суға кеткендер саны көбейіп жатыр. Жамбылда жазғы шомылу маусымы басталғалы 7 адам ажал құшқан. Олардың дені бүлдіршіндер. Төтеншіліктер аяқтан тік тұрып өзен көл маңын күзетсе де, қайғылы оқиғалардың алдын алу мүмкін болмай тұр. Мамандар жұрттың жауапсыздығынан жұмысымызға кедергі келтіреді дейді. Дегенмен де жауаптылар бүгінде жұрт арасында жаппай түсіндіру жұмыстарын жүргізу үшін арнайы рейдке шықты. Аптапыстық алқымнан алғанда ереже елеусіз қалып, халық өзен көлде жиі жағалайды. Сақтық шараларын естен шығарған соң, арты қайғылы жағдаймен аяқталады. Айталық, биыл жыл басынан бері 7 жамбылдық ағын суда ажал құшқан. Бәрі де өзін білімдікке салып, білместіктен суға батқан. Тек біреу балық аулап жүріп, жан тапсырыпты. Төтеншіліктер тұрғындар тыйым салынған деген тақтайшаны көрсе де көз жұма қарайды. Тіпті қауіпсіздік туралы күн сайын айтылса да құлақ асар халық жоқ дейді. Қазіргі уақытта шомылу маусымы кезінде Жамбыл облысы төтенше жағдай департамент қызметкерлері және жер атқарушы органдар қызметкерлерімен бірлесіп шомылу маусымында күнделікті тұрғындардың арасында біз үгіт насихат жұмыстарын жасап жатырмыз. Сол себептен бүгін жиналып мынау шомылуға тыйым салынатын жерде осы Талас өзенінде біз шомылушыларға және тұрғындарға біз жарнамалар таратып жатырмыз және оларға біз түсіндіріп жатырмыз мынау Талас өзенінде шомылуға болмайды деген. Балаға бас көз болмаған соң бас ауған жаққа барады емес пе? Рейд барысында тек тұрмас маңындағы Талас өзеніне табан тіредік. Келгеніміз сол екен, балақайлардың тыйым салынған жерде шомылып жүргенін көзіміз шалды. Бізді байқадыма көре сала балалар алды артына қарамай тұра қашты. Не жазып Қауіпсіздікті қадағалап күн ұзаққа кезекшілер тұрса да өткен дүйсенбіде тағы бір жеткіншек суға кетті. Қайғылы жағдай Ақбұлым ауылындағы Базарбай арнасында орын алған. Қараусыз қалған деген төтеншіліктер тағы да ата-аналардың салғырттығына сілтеді. Енді көлдегі күзетшілердің күші жетпеген соң су арналарын аралап қол ұшын беруге еріктілер де атсалысуда. Іс-шараға қатысу себебіміз, бұл мақсатымыз осы Тараз қаласындағы осындай қауіпті жерлерде акция жүргізіп жатырмыз. Балаларға және осы үш жердегі жасөспірімдерге. Жаз демалыс маусымы, демек халық су айдындарын жағалайтын сөзсіз, яғни төтеншілердің де тірлігі қыза түседі. Десе де демалыстың соңы қайғылы оқиғаға ұласпас үшін адамдардың да сақтық пен қауіпсіздікті ұмытпағаны абзал. Меруерт Тоқмолдаева, Сұлтан Аралбек, 7-7 News.